Қайырлы кеш, тікелей эфирде Астана Таймс, студияда мен Жұмамұрат, сурт аудармада Айдана Өтегенова. Бүгін көретіндеріңіз. Елімізге алғаш рет Албания президенті келді. Мақсат қандай? Екі ел арасындағы қарым-қатынас қалай дамымақ? Мемлекет басшылары қандай келісімдер жасады? Тұқым шаруашылығында түйткіл көп. Дихандар егетін дәнді өзге елден тасып отыр. Зертхана ескі. Ғалым мен шаруа арасында байлан шоқ мәселе қалай шешіледі. Ақтөбеде 7000 оқушыға арналған жаңа мектеп пайдалануға берілді. Енді батыс шағын ауданының балары шаусыммен оқымайды. Қазақстан мен Албания арасында тікелей әуе қатынастарын орнату қажет. Бұл туралы бүгін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Албания президенті Байрам Бегаймен Ақордада өткен кездесуде ұсынды. Осы арқылы екі ел арасындағы қарым-қатынас нығаймақ. Екі ел басшысы тағы қандай мәселелер бойынша уағдаластық жасады? Тілшіміз Бекболат Сатуов тарқатады. Ресми сапармен келген Албания президенті Байрам Бегайды мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Ақорда резиденциясында сән салтанатпен қарсы алды. Екі елдің әнұраны орындалып, сап түзеген қарауыл жасағы бойлап жүріп өтті. Албания мен Қазақстан басшылары елдер арасында сауда-экономикалық және мәдени-гуманитарлық салалардағы ынтымақтастық пен туризм саласын дамытуға ниетті. Қазақстан мен Албания президенттері алдымен шағын құрамда келісе жүргізді. Қасым-Жомарт Тоқаев шақыруын қабыл алып, Қазақстан астанасына келген үшін Албания басшысына алғыс айтты. Бұл тарихта Албания президентінің Қазақстанға жасаған алғашқы сапары. Сіздің ресми сапарыңыз өзара ынтымақтастықты дамыту тұрғысынан өте маңызды. Қазақстан сіздің еліңізбен тығыз қарым-қатынас жасауға ниетті. Біз екі тараптың мүддесіне сай келетін көптеген салада өзара тиімді ынтымақтастықты дамытуға мүмкіндік мол деп санаймыз. Айта кетейік, екі аптадан соң екі ел арасындағы дипломатиялық қарым-қатынастың орнағанына 30 жыл толады. Өз кезегінде Албания басшысы Астанаға шақырған үшін Қасым-Жомарт Тоқаевқа ризашылығын білдірді. Қазақстанға сапармен келгенім үшін өте қуаныштымын. Арнайы шақырған үшін сізге ризашылығымды білдірем. Өзіңіз айтқандай, бұл сапар дипломатиялық байланыстарымыздың 30 жылдық мерейтойымен тұспа-тұс келіп отыр. Бұл біздің саяси қарым-қатынасымыздың жоғары деңгейде екенін көрсетеді. Содан соң екі ел басшылары кеңейтілген құрамда келіссөздер жүргізді. Онда тараптар сауда-экономикалық, көліктік-логистикалық, инвестициялық және гуманитарлық ынтымақтастықты нығайтуға баса мән бере отырып, Қазақстан мен Албания арасындағы серіктестіктің негізгі мәселелерін талқылады. Біздің елдерімізде көптеген ұлт пен дін өкілдері мекен етеді. Сонымен қатар екі ел халқының да басым көпшілігі мұсылмандар. Біріккен ұлттар ұйымы, Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы және Ислам ынтымақтастық ұйымы секілді ірі халықаралық ұйымдар аясындағы ынтымақтастығымыз бен байланыстарымызды нығайту қажет. Президент Астана мен Тиран арасында тікелей әуе қатынастарын орнатуды ұсынды. Сондай-ақ жиында тараптар қарым-қатынасты кеңейту, ынтымақтастық пен гуманитарлық байланыстарды нығайту жөнінде уағдаласты. Албания басшысы Байрам Бега экономикалық ынтымақтастықты арттыруға ниетті екенін айтты. Экономикалық ынтымақтастықты нығайту үшін әлеуетіміз мол. Біз осы мүмкіндікті пайдалана аламыз. Тау-кен, энергетика, ауыл шаруашылығы, туризм және инфрақұрылымдық даму салаларындағы өзара ынтымақтастығымызды нығайтқымыз келеді. Байрам Бегай өз кезегінде мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевты ресми сапармен Албанияға шақырды. Жиын соңында екі ел басшылары бірлескен мәлімдемеге қол қойды. Бекболат Сатуов, Нұржан Махмутов, Астана Таймс. Албания басшысының сапары екі ел арасындағы байланысқа жаңа дем береді. Саясаттанушылар осылай деп пікір білдірді. Қазақстан мен Албания арасында достық қарым-қатынас орнағанына 30 жылға жуық уақыт болды. Әсіресе соңғы 5 жылда алыс беріс артқан. Өткен жылы екі ел арасында тауар айналымы жалпы 7,7 миллион ақш долларын құрады. Бұл сома 2021 жылмен салыстырғанда 24% артқан. Еліміз Албанияға сұйытылған газ экспорттаса, бізге Балқан түбегінен кем-кешек, қағаз, картон бұйымдары әкелінеді. Халықты қызықтыратыны, ол әрине екі мемлекет арасындағы қандай ортақ кәсіпорындар ашылады. Бүгінге дейін ол кәсіпорындардың саны өте көп емес. Мысалға 10-ға жуық біріккен кәсіпорын бар. Және де сауда-саттық көлемінде өте аз, бірақ аз болғанымен мысалға соңғы 10 жылдың ішінде ол 326%-ға өскен екі ел арасындағы сауда-саттық. Алдағы уақытта бұл сауда-саттықтың өсуіне және де туризмнің дамуына үлкен потенциал бар деген сөз.
бұл кездесу екі ел арасында жаңа дем береді дегенге сенім мол. Подчеркнуть, что Албания – это одно из немногих государств. Менің ойымша Албанияда кез келген нәрсенің бағасы да басқалармен салыстырғанда арзан. Қазақстандықтардың көбі дем алуға Черногорияға барады. Бірақ Албанияның табиғаты одан артық болмаса кем емес. Туристерге де жағдай жасалған. Визасыз режимнің арқасында отандастарымыздың көбі сол елге саяхаттауы мүмкін. Ол жақтан бізге келетін меймандардың да саны артады. Бұл мемлекеттің логистикалық, инвестициялық, гуманитарлық мүмкіндіктері көп. Екі жақты келісімнің халыққа да мемлекет кетімізге де берер пайдасы көп. Сенатор Жамболат Жүргенбаев елдегі суды жоспарлау, бақылау және пайдалану жүйесінің тиімсіздігі туралы мәселе көтерді. Салдарынан проблема біз ойлағаннан да ауқымды болып шықты. Депутаттың айтуынша, Бортоғай су қоймасы мен Қонаев атындағы үлкен Алматы каналы Қазсушар республикалық мемлекеттік кәсіпорнының қарамағында, ал жұмыс беруші облыстық әкімдікке қарасты кәсіпорын. Осы тұрғыда суды тиімді пайдалану үшін бірыңғай операторды белгілеу туралы мәселені пысықтау маңызды дейді. Мамандардың пікірінше, аталған кәсіпорындарды республикалық меншіктен коммуналдық меншікке беретін болса, облыстық коммуналдық кәсіпорын өзінің тарифін анықтап, бірыңғай оператор ретінде қызмет көрсете алады. Су саласындағы мамандарды алаңдатып отырған үлкен мәселенің бірі кейбір су шаруашылығы құрылымдарының жеке тұлғалардың меншігіне өтуі. Іс жүзінде меншік иесі нысандардың жай-күйін жақсартуға ешқандай инвестиция салмайды, дейді депутат. Жекеменшікке өткен су құрылыстарына түгендеу жұмыстарын жүргізіп, оларды республикалық немесе коммуналдық меншікке қайта-қайтару мәселесін пысықтаған жөн. Жолдауда ел тұрғындарын алаңдатқан өзекті мәселелердің бірі сумен қамту. Қазір әлем бойынша экологиялық қауіп төніп тұр. Себебі су қорының азаюы алаңдатарлық жағдай. Бұл түйткілді шешу үшін мемлекет басшысы жаңа су және ирригация министрлігін құрды. Өйткені Қазақстан трансшекаралық су көздеріне тәуелді ел. Табиғат байлығын бірлесіп пайдалану үшін көрші елдермен ортақ мәмілеге келуде аса маңызды, дейді президент. Павлодарлық белсенді Еркеғали Жанғазы президенттің бұл қадамы тапшылықтың алдын алуға бағытталған. Су тапшылығын бәріміз бейіл сездік, ыстықты сездік. Жалпы ыстық болмаса да экологияға осы өзгеруге байланысты табиғаттың су тапшылығы сезіліп жатқан бәрімізге белгілі. Бұл баяғыдан белгілі нәрсе және қолға алынбай келе жатқан нәрсе болған. Су ресурстары және ирригация министрлігін құру еліміз үшін өте өзекті және уақытлы қабылданған шешім. Мұндай пікірді Қазақ ұлттық аграрлық университеті жанындағы Water Hub халықаралық зерттеу орталығының директоры Анатолий Рябцев білдірді. Елімізде бүгінде су ресурсы жөнінде көршілес мемлекеттерге тәуелді. Сарапшылар жаңа ведомство бұл мәселені реттеуге септесетіне сенімді. Весь хлопок мы где получаем на орошении. Біз бармақтан қайдан аламыз? Суармалы жерлерден. Күрішше, суару арқылы барлық көкөніс пен дақылдарды алып жатырмыз. Өзіңіз ойлаңыз, бақшаңызда көкөніс суармай өспейді, ештеңе де ала алмайсыз. Сондықтан министрлікті қайта жандандыру өте дұрыс. Әр уақытылы іске қосылған шара және қатты қуантатыны су ресурстары мен ирригацияны біріктіруі керемет шешім деп ойлаймын. Жерді суару мәселесіне мұқият назар аудару керек. Бұл бүгінде ішкі нарықты керекті өнімен қамтамасыз етіп қана қоймай, әлемдік деңгейге шығаруға мүмкіндік беретін күшіміз деп атап өтті сала маманы. Мамандардың айтуынша, елімізде егілетін дәнді дақыл сұрыптарының 60-70% шетелден әкелінеді. Сондықтан диқандарда жергілікті тұқыммен қамтамасыз ету мәселесі өте өзекті. Бұл туралы мемлекет басшысы жолдауында да айтты. Проблеманы қалай шешуге болады? Ғалымдар не дейді? Тілшіміз Мөлдір Тоқтасынқызы тарқатады. Құрманбек Бәкірұлының тұқым шаруашылығын зерттеп жүргеніне 60 жылға жуықтаған. Айтуынша қазір ресейлік сұрыптар кең тараған, ал күріштің ұзын дәнді түріне сұраныс жоғары. Мұндай жаңа сұрыптың артында ғалымның 10-15 жылғы еңбегі жатады, дейді ол. Қазір ол суды аз тұтынумен мол өнім алудың жолдарын зерттеп жатыр. Өндіріп құрғаққа себу, суға емес. Суға себу бұрыннан бар. Бастапқы тұқым шаруашылығы аз болады, тұқым жаңадан шыққан сорт. Соны тез көбейту үшін жаңағы бір-екі-үш күн өндіріп, құрғаққа себу оңайлы болады суға сепкеннен. 4-5 есе тұқым үнемделеді.
Аймақтағы жалғыз ғылыми зерттеу институтында бүгінде 40-қа жуық ғалым түрлі сұрыптарды зерттеп, қолданысқа енгізуде. Бірақ олар ғылым мен шаруашылықтың арасындағы байланыс үзіліп қалғанын айтады. Заманауи лабораториялардың жетіспеушілігі бізге қазір қол байлау болды. Сондай лаборатория салынса, кішкентай қаражат мемлекет тарапынан сәл көзқарас болатын болса, біз фермерлерді сапалы тұқыммен де қамтамасыз етуге мүмкіншілігіміз бар. Жаңағыдай оларға келген, олардың басына түскен кез келген ауыртпашылықтармен біз қатар күресіп, олардың шығу тетіктерін көрсетуге біздің ғалымдарымыз дайын. Бүгінде күрішті аймақта суда аз қажет ететін дақыл түрін қолданысқа енгізу өзекті мәселеге айналды. Бірақ климаттық жағдайын, азық-түлік айналымын және жұмыспен қамту деңгейін есептесек, күріштен бас тарта алмасымыз анық. Сондықтан мамандар алқаптарды лазерлік тегістеуді жетілдіру керек дейді. Сонымен қатар шаруашылықтардағы сушылардың білімін жетілдіруді ұсынып отыр. Су үнемдеудің ең бірінші мәселесі есепке алу мәселесі, автоматтандыру мәселесі. Қарап отырсаңыздар, осы біздің өміріміздегі үлкен магистралды каналдар су есептегіш құралдар бар. Осы әртүрлі деңгейде жұмыс жасап, ал негізгі судың көлемі ол егіс алқаптарында, сол егіс алқаптарында судың осы есепке алу көлденең шығындарды болдырма бағытында осы іс-шаралар жасап, оны қолға алу. Бұл мәселенің барлығы егін шаруашылығында маңызды реформа жасау керектігін аңғартады. Оның негізгі тетіктерін мемлекет басшысы жолдауында айтты. Мөлдір Тоқтасынқызы, Жасұлан Мәлік, Астана Таймс, қызылорда. Жолдау халықтың тұрмысын түзетуге бағытталған, сарапшылар осындай ой айтты. Мемлекет басшысы тығырықтан шығудың жолын көрсетіп берді. Тек тапсырманы тиянақты орындасақ, нәтижеге жетуге болады. Көпшіліктің пікірі осыған саяды. Послание главы государства народу. Президент жолдауына халықтың әл-ауқатын жақсартуға, табысын арттырып, өмір сапасын жақсартуға бағытталған мәселелер қозғалды десем болады. Әсіресе мемлекет басшысы несие туралы сөз етті. Расымен де арамызда кредитінен құтыла алмай жүргендер көп. Оның барлығы қаржылық сауаттылыққа келіп тіреледі. Жастарымыз несиені көп алатын болды. Тез ақшаға қол жеткізуге құмар. Асығып келісімді де оқымайды. Президент жолдауда осы мәселеге аса назар аудару керектігін айтты. Бұл Қасым Жомарт Тоқаев айтқан ең басты түйткілдің бірі. Индустрияда өзіңіз білесіз, көбісі жастар жүреді. Ол кино саласы болсын, дизайн саласы болсын, басқа да әлеуметтік желілердің саласы болсын, блогерлер болсын, олар барлық осы адамдар, барлық креативті индустрияның өкілдері деп айтсақ болады. Егер де осы президент айтқандай, тек қана Алматы, Шымкент, Астанада ғана емес, барлық облыстарда, барлық өңірлерде креативті орталықтар ашылатын болса, оларға мүмкіндік берілсе, оларға қолдау берілсе, онда әрине де бұл сала тез дамиды деген сендеміз. Жылдан жылға мынау су көлемі азайып барады. Соңғы жылдары, алдағы уақытта одан да күрт өзгереді. Бұрын Қазақстан 2 миллионнан астам суармалы жер бар тұғын. Қазір 1 миллионнан төмен түсіп кетті. Жалпы суармалы жерлер экономика өте тиімді. Мысалы, дүниежүзінде аз көлемде, мысалы, 5% суармалы жері болатын болса, ол өнімнің 40% береді. Сол себептен әрине бізге суармалы жерлер өте қажет. Елімізге шетел банктерін тарту несенің пайызын төмендету мүмкін. Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың жолдауын тыңдаған қазақстандықтар осындай пікір білдірді. Айта кетейік, мемлекет басшысы банк саласындағы бәсекені арттыру үшін шетелден сенімді 3 банкты тартуды ұсынған болатын. Қазақстанда 21 банк бар, бірақ корпоративті секторға несие берумен, яғни экономикалық жобаларды қаржыландырумен бірнеше ірі банк қана айналысады деген еді президент. Сонымен бірге банктерді корпоративті несие берусіне белсене қатысуға, яғни кәсіпкерлер қолдауға ынталандыруды тапсырды. Нақты секторға берілетін кредит азайып жатқанда банктердің тұтыну несиесімен әуестеніп кеткенін ескертті. Енді естідім, келеді деп шетел банктер. Келсе келсін, жаңа продуктылары бар шығар, жаңа услугалары болатын шығар енді халыққа ұнайтын. Несиенің, ипотекалардың проценттері төмен болса, өте жақсы болушы еді. Конкуренция болу керек. Міндетті түрде конкуренция, басқа жақтан, басқа шет елдерден, тәжірибесін қарап, үлгісін қарап, енгізуге болады. Кредит төменгі пайызбен беретін болса, онда жақсы деп ойлаймын. Кішкене конкуренция болса, біздің банктерден 20% неғым сол кредит. 5 жылға алсаңыз, считайте, 100%. Банктардың несие берулері процентный ставка дейді ғой, айтқанда өте жоғары болып тұр. И көп жағдайда, мне кажется, субсидияға неге алған адамдар көп қайтара алмайды, шығындары ақталмайды. Білмеймін, мен енді безвозмездный дегендер бар ғой, сондай субсидиялар, кредиттер көп берілсе, мүмкін жақсы болар еді.
Павлодарда жетекші ауылында жаңадан салынып жатқан мәдениет үйінің құрылысы тоқтап қалды. Бұған мердігердің жұмысшылардың жалақысын уақытылы төлемеу себеп болған. Қарыз 24 миллион теңгеге жуықтаған. Ауылдағы су құбырда бас ауруға айналды. 3 жылдан бері бітпей тұр. Мәселенің мән-жайы мен өңірге арнай келген Аманат партиясы орталық аппаратының басшысы Мәди Османов танысты. Жетекші ауылындағы мәдениет үйінің құрылысы былтыр басталған. Келер жылы көктемде пайдалануға берілуі керек. Алайда құрылыс жұмыстары тоқтап тұр. Бас мердігер жұмысшыларға жалақы төлемей қойған. Қызметкерлер алдындағы қарызы 24 миллион теңгеге жетті. Бүгін таңда бас мердігер 30% ақшалай қаржысын 130 миллион алса, тек қана субподрядқа 30 миллиондай ғана қаражат бөлген болатын. Сондықтан бүгін таңда субподряд толық өз жұмыстарын орындай алмай, көптеген осы жұмыскерлерге ақшалай жалақысын төлемей отыр. Жұмысын дұрыс атқармаған мердігерді қалалық құрылыс бөлімі сотқа беретін болды. Ал осы ауылдағы су құбыры 3 жылдан бері бітер емес. Жоспар бойынша өткен жылы іске қосылуы керек. Десе де мердігер 15-ші қазанға дейін барлық жұмысты аяқтаймыз деп отыр. Бірақ та өзіміз көріп тұрмыз, әлі көптеген жұмыстар бар. Енді әрине партияластармен бірге бұл су құбырын іске асуын қадағалауға аламыз. Сапар аясында Аманат партиясы орталық аппаратының басшысы Мәди Оспанов облыстық филиалдың есеп беру жиынына да қатысты. Кездесуде мемлекет басшысының биылғы жолдауында айтылған өзекті мәселелер талқыланды. Жаңа өнеркәсіптік саясат еліміздің ең ірі индустриялық аймақтарының бірі Павлодар облысының дамуына жаңа серпін береді. Осы жолдауының негізінде біздің партиямыздың төрағасы Ерлан Жақанұлы Қошанов аманаттықтардың негізгі мақсат міндеттерін белгіледі. Ең алдымен ол жергілікті жерде кеңінен талқылау мен түсіндіру жұмыстары. Өңірде ауыл аманаты жобасы аясында 1,5 миллиард теңге игерілген. Ал жер аманаты арқылы бос жатқан 380 мың гектар жер мемлекет меншігіне қайтарылмақ. Өзгеріс Қонар, Арман Екеуіп, Астана Таймс, Павлодар. Жатақханаларға бірінші курс студенттерін ғана орналастыру дұрыс емес. Бұл туралы мәжіліс депутаты Нартай Сәрсенғалиев Аманат партиясының жастар ісі жөніндегі кеңесте айтты. Сөзінше студенттер үйінен орын ала алмаған білім алушы жағдай жасалған жалдамалы пәтер таба алмай, тапса да ақысы қымбат. Депутат бұл мәселені тез арада шешу керек дейді. Жастарды жатын орынмен қамтамасыз ету үшін 2019-2023 жылдары бюджеттен 9,7 миллиард теңге бөлінген. Жыл сайын осы жатақхананы мен жабдықтау мәселесінде қыруар бюджеттен қаражат бөлінеді, бағдарламалар бар, бюджеттің қаржысы бөлінеді, мемлекеттік жекеменшік жаңа әріптестік арқылы жасалады жатақханалар, бірақ бұның саны барлық студенттерді жатақханамен қамтамасыз етуге жетпейді. Бұл үлкен мәселе. Елімізде 1 миллионнан астам студент бар. Биылғы оқу жылында жатақханаға орналасуға 129 мың өтініш түскен. Бірақ біздегі студенттер үйі тек 106 мың білім алушыға арналған. 23 мың студент баспанасыз қалу мүмкін деген қауіпті естіп, ғылым және жоғары білім министрі хостелдермен келіссөздер жүргізген. Бұл хостелдерді тек студенттер жастар тұратын атап өткен жөн. Ол талапты біз хостелдердің алдына міндетті ретінде қойдық. Жалға алынған хостелдерді, жатақханаларды, мемлекеттік жатақханалардағыдай камералар орнатуды ұсындық. Астанада бос жұмыс орын жәрмеңкесі өтті. Маман іздеген 45 мекеме 750-ге жуық жұмыс орнын ұсынды. Жәрмеңкеге келушілердің қарасы қалың, әсіресе қызмет көрсету, медицина, білім салалар мамандарына сұраныс жоғары. Осымен 6-шы рет өтіп жатқан іс-шара еліміздегі жұмыссыздық мәселесін жоюға бағытталған. Жәрмеңкені ұйымдастырушылар жұмыссыз азаматтарды жұмыспен қамту үшін түрлі жағдай қарастырғанын айтты. Жарнама жағынан біз жақсы жұмыс жасадық. Бұдан басқа жастарды өзіміз звондап, хабарласып шақырған болатынбыз. Және бізге келетін жұмыс іздейтін кісілерге де звондап шақырдық. Біз әртүрлі мемлекеттік қолдаумен қамтыдық. Ол
жастар практикасы болсын, қайта даярлау оқу болсын. Қазіргі таңда біз жалпы осы мамандарды, жастарды тарту мақсатында бізде заңға біршама өзгерістер енгізілді. Бұл жоғары оқу орнын түлектері, яғни GPA балы 3-33-тен жоғары бітірген және мемлекеттік тапсырыс шеңберінде бітірген жастар, олар ауылдық және аудандық жерлерге конкурссыз орналаса алады. Жәрмеңкеде 500-ге жуық адам екі қолға бір күрек іздеп келген. Олардың дені жастар. Айтуларынша бюджетті қызметке кіру үшін кем дегенде 4-5 жыл еңбек өтілін сұрай деген. Бірақ сонда да түйіндемелерін ұсынған. Енді жақсы хабар күтеміз дейді. Жыл бітірдім химия вакансиясы бойынша. Енді магистратураға түскен, бірақ сол магистратурамен бірге жұмыс іздеп жүрген. Қазіргі таңда активно мұғалімдік кезіп жатырмын. Астана қаласы бойынша барлық жерге бардым. Жаңа бітірген маман иесі болғаннан кейін көп жерде жұмысқа стажмен алады. Специальность механическая инженерия. Мен механика инженері мамандығын аяқтадым. Қазір көргендеріңізде резюмемді тастадым. Енді жақсы хабар күтем. Айта кетейік, бас қаланың өзінде 9000 адам жұмыссыздыққа ресми тіркелген. Есепке алынбағаны қаншама? Ұйымдастырушылардың айтуынша жыл соңына дейін тура осындай 3 жәрмеңке өткізу жоспарланып отыр. Дәрбек Бақытбек, Алмас Шолубаев, Астана Таймс. Ақтөбеде 7000 орындық мектеп пайдалануға берілді. Бұл Батыс мөлтек ауданы тұрғындары үшін үлкен жаңалық. Себебі аумақтағы білім ошағында балалар 3 ауысыммен оқитын. Енді ол мәселе толық шешілді. 140 класс жасақталып 4000-ға жоқ бала жаңа мектепте білім алады. Бұл смарт білім мектебінде биылғы оқу жылында бірінші сыныпқа тек 22 класс бала қабылдаған. Олардың 8-і орыс класстары болса, қалғаны қазақ класстары. Жалпы мектепте қазір 3800-ден астам бала білім алып жатыр. Әлішер тыным жанып жаңа оқу жылын жаңа мектепте бастады. Ол тіпті осында оқу үшін Қобда ауданынан ауысып келген. Болашақта тіс дәрігері болып еліне қызмет етуді армандайтын жасөспірім заманауи білім ұйымында жан-жақты дамуға жағдай жасалған дейді. Бұл мектепке көшіп келген себебім бұл мектептің мұғалімдері өте күшті. Және іші де андай простой мектеп сияқты емес, іші андай бір қонақ үй сияқты. Асханасы өте жақсы, 4 спорт залы бар, бассейні бар, өзінің кружоктары бар. 34000 шаршы метр аумақты алып жатқан ғимарат расымен де заманауи, барлық стандарттарға сәйкес келеді. 4 спорт залдан бөлек 2 асхана, үлкен стадион, пәндік кабинеттер жасақталған. Біздің жаққан новый школа салып, әйтеуір жақсы болды балдарға. Алысқа бармаймыз, жақын. Сол енді әйтеуір ішінде жақсы, сырты да бәрі ішінде балдар довольны бәрі де. Үйге келгенде бәрі мәз болып келеді. Күшті мұғалеміміз жақсы деп мәз болып келеді. Мектептің ашылуы осы аудандағы 3 ауысымдағы 2 мектептің жүктемесін азайтты. Және мыңдаған ұстаздарды жаңа жұмыс орнымен қамтамасыз етті. 38 бізді жас маман қабылдадық университеттен кейін. Қызыл дипломмен бар магистранттар келіп жатыр. Ғылым кандидаттары. Мектепке жұмыс істеуге тартылды. Қазіргі таңда 100% толығымен білікті мамандармен мектеп қамтылып тұр. Ақтөбе облысында жыл соңына дейін Шалқар, Мұғалжар, Алға аудандарында және облыс орталығында 6 жаңа мектеп қолданысқа беріледі. Бақыт Қазанғапқызы, Нұркен Жалмұхан, Астана Таймс, Ақтөбеден. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, көрнекті композитор Қалдыбек Құрманәлінің тұңғыш фотоальбом кітабы жарық көрді. Онда туындылары қазақ музыкасының алтын қорына енген композитор әндерінің сөздері мен ноталары жазылған. Сонда кітапта Қалдыбек Құрманәлінің өмірінен сыр шететін естеліктер мен бұрын соңды басылым беттерінде көрінбеген фотосуреттер бар. Әнсүйер қауымның ыстық ықыласына бөленген композитор шығармашылығы жайлы белгілі қайраткерлердің жылы лебіздері мен тілектері де жарияланған. Мен бұл кітапқа 2 жыл бойы дайындалдым. 2 жыл бұрын мен жүрегіме күрделі ота жасады. Сол кезде ойландым мен. Қанша ғұмыр бар? Өз әніңнің тағдырын сен өзің артықшын білмейді ғой. Ол әндерім, ол менің перзентім сияқты. Халыққа жетпегені бар, халыққа жеткені бар, халықтың мойындалғаны бар, әлі әншісін таппағандары бар. Сондықтан осы қатты ойға келдім, осы кітап шығарайын дедім. Қалдыбек Құрманәлі дүниеге әкелген туындыларды еліміздің атақты әншілері орындап жүр. Әрбір әні жеке қойылым іспеттес композиторды халық шәмші мұрасының шырақшысы деп атап кеткен. Тұсаукесер кешіне жиналған бірқатар қоғам қайраткерлері кітапқа жоғары бағасын берді. Бұл өте керек. Ол Қалдыбектің өзіне ғана керек емес, ол біздің халқымызға керек, ол біздің ұрпағымызға керек өсіп келе жатқан. Сондықтан мұндай дүниелер көбірек келсін. Әрине композиторлер көп қой,
бірақ композитінің де композиторы болады, шоқтығы бейік. Мені мен Қалдыбекті со жағынан өте бір құрметтейм. Қалдыбек халықтың адамы, нағыз қайраткер, нағыз майталман композитор. Ақтөбелік Қабижановтар отбасы ұлды ұяға, қызды қияға қондырып, 6 баладан 20 немере, 5 шөбере сүйіп отырған үлгілі шаңырақ. Бұл жанұяда өсіп өнген балалар шетінен шебер, жұрттың алғысын алып жүрген жандар. Оларды өңір халқы жақсы таниды. Өнегелі отбасына тілшіміз Бақыт Қазанғапқызы барып келді. Әулеттің отағасы Марат Қабижанұлы жасы 83-тен асса да 8 ғырлы бір сырлы жан. Суырып салма ақын, 16 кітаптың авторы, жазушы, домбыра жасаушы шебер, сүретші, айтыскер. Айта берсе, бұл кісінің бір басына өнері жетерлік. Батагөй қария бата беру сайысында бас жүлден алған. Ақсақал балаларына қазақтың салт дәстүрін, тілін, ділін барынша сіңіруге тырысам дейді. Баланың жақсы бөліп өсуі, әдепті бөліп өсуі, қазақ тілін, ана тілін ардақтай білуі, барлық адамдарға ана тіліне құрметпен қарауы, бұл анадан басталады. Себебі ана жастайынан бастап, сол баланы ана тіліне баулып, оны әке енді бір жерде кішкентай ер жеткеннен кейін, 5-6 жастан кейін баланы әкенің тәрбиесіне жіберу керек. Неге десең, әке ол атқа мінгізеді, садақ аттырады, қару ұстатып қолына, аттың үстінде ойнатып, ашамайға мінгізіп. Бұл отбасылық одаққа 28 жыл болған. Бұл өнегелі жанұя республикалық мерейлі отбасы байқауынан жүлделі бірінші орын алды. Үш қыз үш жылдан 20 немере 5 шөбере сүйіп отырған көпті көрген қариялардың ұстанымы бала әуелі тәрбиені отбасыдан алу керек. Сонда ғана оның қазығы мықты болады дейді. Әйтеуір қолымыздан келгенше қазақы тәрбие береміз. Келіндерге де, балдарға да. Үлкеннің алдынан кесек өтпе, олардың көзінше артық сөз сөйлеме. Келіндерге сәлеміңді бер. Келсе біреу шайыңды ғой, дастырханыңды жай дейміз. Отбасындағы ұлдардың барлығы техникалық мамандық таңдаған, шетінен өз ішінің шебері, ал қыздардың үшеуі де ұстаздық етеді. Мысалы, мен өнерге жолына салған өзімнің әкем 5-ші класс кезімде музыка мектебінде бар. Өнер деген жақсы жол. Өнерде жағында жүрсең, кем болмайсың, қыз баласың, таза жұмыс, сонымен қатар өнерлі болған өте жақсы деп ары қарай мен өзім таңда сонымен кеттім. Ары қарай оқып колледж консерватория депті. Бойымда қайнап пішкен өнерім бар, тасыған тау сондай бұлақтағы. Өнерді ішке сақтап керегіне отырмын халқым сағалай, сынап қалай. Берекелі отбасының балалары домбыраның үнін бойына сіңіріп, күн сайын атажесінің ақ батасымен өсіп келеді. Олардың болашағы жарқын, мерейі үстем болары сөзсіз. Бақыт Қазанғапқызы, Нүркен Жалмұхан, Астана Таймс, Ақтөбеден. Солтүстік Қазақстан облысының командасы ұлы дала жорығы сайысынан шығып қалды. 2 күн бұрын ішінде команданың 3 жылқысы өз жүрісін баяулатты. Бұл туралы марафонды ұйымдастыру комитеті хабарлады. Қалған қатысушылар жолдың алғашқы 50 шақырымын сәтті жүріп өтті. Келесі кезекте 18 команда бақ сынайды. Естеріңізге сала кетейін, ұлы дала жорығы бәйге марафоны республикалық ауқымды шарасы. Оған Аманат партиясы, Жорық ат спорты федерациясы, Туризм және спорт министрлігі қолдау көрсетуде. Турнирдің жалпы жүлде қоры 65 миллион теңге. Бір күн бұрын қатысушылар сапарын Елордадан бастады. Олар Түркістанға дейін 1300 шақырымға атпен жүріп өтеді. Әрі қарай Астана Таймс орыс тілінде жалғасады. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.